Менің төрт әйелім бар, төртеуі де керемет. Бәрін айтпай, бірін айтайын, ондайды таныған да ғанибет. Шаршап далада еңбектен, үйге сағынып оралғанша, ас күтесің бір кереметтен, ас дәмі бойында таралғанша. Үйге келдім балаларды оқытудан, бас алмай білімге тәрбие тоқытудан. Кеткен күштен қанатым шаршағанда, кереметім құтқарады білекті удан. Соның бірі аварский хинкалы пісірген, күйеуінің қарнын ісірген. Дәмді тамағын сынайтын не деген адаммын есірген. Хинкалдың дәмін айтсай, тілі үйіреді, көзін артқа айналып, түк көрмей күйдіреді. Көбі мен түсінбес дәмін татпай. Түсінгің келсе, пісір хинкалды құр жатпай. Дәмін татып көріп, «Мм» дегенім бар ма?